мен әкеме, Ақбай дейді, осы түніректе дейді, мен бір үш красноармейцті өлтіріп көміп кеттім дейді. Қарап тұрсаң, ол бандит емес, ол деген қаһарман. Ал қазіргі жағдайда аға, біздер кіммен кім күресейін деп жатырмыз? Бір-бірімізді жау алып жүрміз. Осы түніректе әңгімеміз болсын аға. Сол кездердегі Қызыл империяға қос керемет осы көмектесіп, я болмаса басқа олардан емес, біз қазір рухани азықты Құдайды таныған Құдайдың құлдарынан ғана аламыз да. Мысалы сол атқан мысалы Назарбаевта ұят бар ма? Егер де ауылыңның ақсақалының сөзінің бәрі саған түсінікті болса, жас балаға онда ол ақсақалдықтан кеткені. Қазір билікте мас, халықта мас. Бәрімізде маспыз. Қазір қазақ халқы рухани мына өлімнің сатысынан өтіп жатыр. Абылай хан атамыздың Құдай қаласа келесі аптада жолға шыққан Абылай хан атамыз басы көтеріледі. Сондай қыздар неге сондайға түседі десең, өйткені ол біз бастан дұрыс тәрбие берген. Онда етек жоқ, онда жаулық жоқ, оның артында әруақ қорғаны жоқ. Әруақ қорғаса, оған ешқандай саусағыңды тигізуге. Бұлар баяғыда шайтан деуге қорқатын едік, қазір шайтан көшеде толып жүр деп. Расында көшеде толып жүр, көтін тірдейді, шашын желбіретіп, омырауын ашып толып жүр шайтан бейнесі. Сол шайтан бейнесі қазір үйге кірді. Үйге менің қатыным болып кірді, менің қызым болып кірді. Осындай жағдайда жүріп, ең бірінші жаңағы біреудің сүгіретіндегі қызды өзгерткенше, біріншіден бастап жаңағы өзіміздің қызымызды, өзіміздің қатынымызды өзгертіп алайық. Сосын барып көшені өзгертеді. Ал енді ертең 6-шы шілдеге көтеріс болады. Сол көтеріс болып, сол талайы өзін дозаққа байлап береді. Соған бірақ сол көтерістің арты ұшығып, жамандыққа мүлде ұласып кетпесін, біз тездетіп Абылай хан атаның басын көтеруіміз керек, әскерлер сапқа тұру керек, осы қалайда қорғау керек осынан қазаққа. Осы тығырықтан бір тамшы қансыз, бір тамшы жасыз шығуға болады. Ол имандылық арқылы. Өткені деген билік халықтың рухани айнасы. Біздің ниетіміз қандай, сондай билік болады. Кешірімділік имандылық арқылы шығуға болады екен, мен 100% сенем. Мінекей Қабанбай батырдың жұлдыз жанды төбеде. Жұлдыз жанды деген сол барлық жерлерге кім қолдау ұстаса, кім қолын жайса Қабанбай батырдың арқылы Алланың нұры түсіп тұрады мінекей. Сонан енді әркім өзі халықты елді дүйімдейтін болсаң, әркім өзінің отбасынан өзінен бастайса екен да. Алла қабыл алсын, аруақ қолдасын. Әумин.